Қарағандыда мемлекет аралық іздеуде жүрген ұры ұсталды. Қаладан қалаға, елден елге ауыса жүріп, ұрлық қылған әккі қуды полицияның құрықтау сәтіндегі бейне жазбасы ұсынылды. Он тоғызыншы қаңтарда жедел іздестіру іс-шараларының нәтижесінде Қарағанды полиция басқармасының криминалдық полициясы және Михайловский полиция басқармасы қызметкерлері жедел әрекет ету арнайы жасағының қатысуымен жалға алынған пәтерде 33 жастағы мемлекет аралық іздеуде болған ер адам тұстады. Ол бірнеше ұрлық жасады деген күдік келінген. Оның құрбандары Астана, Алматы және Қарағанды тұрғындары. Атап айтқанда, күдікті қаламызда 3 рет ұрлық жасағанын мойындады. Ұсталған азамат уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде.